Алматының трамвайлары Өскеменге жөнелтілмек. Осылайша жергілікті трамвай паркін жаңартпақ екен. Бұл аз десеңіз, Шығыс Қазақстан облысы сатып алмақшы болып жанталасып жатқан қоғамдық көліктер Алматыға келінбес бұрын Германияда пайдаланылған екен. Ал Алматыда трамвайлары қатысты болған бірнеше жол апаттары жайлы білмесе керек, өскемендік әкім қаралар алған бетінен қайтар емес. Олар тіпті бұл мақсатқа 120 миллион теңгеге жуық қаражат бөліпті. Әкімдіктің ескі вагондарды сатып алғалы жатқанын естігелі бері еш ұялмай жүрміз дейді Өскемен трамвай паркының басшысы Анатолий Успенский. Басшылар тіпті мұндай жоспардың бар екенін ескертуді де қажет санамаған. Успенскийдің айтуынша, шенділер қызығып отырған ескі көліктер сонау 1986 жылы шығарылған. Қазір бұларға қосалқы бөлшекте шығарылмайды. Қызмет көрсететін арнайы базада жоқ. Әрі бұлар қазір Өскемен көшелерінде жүрген трамвай. Чтобы обслуживать данный тип вагонов. Бұларды сатып алатын болса, бүкіл депоны осыларға лайықтап жаңарту керек. Біздің есебіміз бойынша ол үшін 200 миллион теңге қаражат кетеді. Басшылар үнемі автопарк пен трамвай паркын жаңарту керек деп қақсайтта жүреді. Сондағы жаңартқандар осыма. Біздің паркте тұрған трамвайлардан да ескілерін сатып алып, мәселені осылай шешпек пе? Масқара ғой. Өскемендік шенеуніктер аса қызығушылық танытып отырған трамвайлар әуелі Германияда бірнеше жыл пайдаланылған. Кейін жолаушыларды тасымалдаудың еуропалық талаптарына сәйкес келмеген соң Қазақстанға сатылған. Ал Алматыда осы көлікке қатысты болған бірнеше жол апатынан кейін бұлар қауіпті деп танылып, жүруге мүлдем тыйым салынды. Бірақ әкімдіктегілер бұдан сабақ алмаса керек, ескіні сатып алуға дайын отыр. Это очень выгодно, очень правильно. Бұл ең дұрыс шешім. Ақша да желге ұшпайды. Алатын трамвайлардың іші сырты бір сөзбен айтқанда жағдайы өте жақсы. Басшылардың бұл сөзін облыстық кәсіпкерлер палатасындағыларда ақылға қонымсыз деп отыр. 118 миллион теңгеге ескі вагондарды сатып алғанша, Беларусьтен су жаңасын алған әлдеқайда тиімді әрі қауіпсіз болар еді дейді олар. Государственные средства, они бы могли. Трамвай паркын мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде де жаңартуға болады ғой. Және мұның барлығын трамвай паркының басшылығымен ақылдасып, бірігіп отырып жасағандары дұрыс болар еді. Ал дәл қазіргі істеп отырғандары көңілге мүлде қонымсыз. Трамвай паркіндегілерге сенсек, ескі құсқыға қыруар қаржы жібергенше, әрқайсысы 35 миллион теңге тұратын жаңа трамвай сатып алған дұрыс. Қосалқы бөлшегі де тез табылады, әрі бірден пайдалана беруге болады. Ал Алматыдан жететін көліктерді Өскеменнің рельстеріне лайықтау үшін 50 миллион теңге қажет екен. Десе де, шенділер ескі вагондарды Өскеменге жеткізу үшін конкурс жариялап қойыпты. Ол үшін жергілікті қазынадан 87 миллион теңге тағы бөлінбек. Жанар Низамуддинова, Ксения Трухачева, Манас Шарипов, КТК, Өскеменнен.